күйеуім маған құрбандық шалдыртпайды, мен не істеймін дейді. Мен осыны көп жағдайда көрдім, мына жындар, қара күш деген былай, осындай ауырғандар келеді ғой. Келді мен, сонан сұрайсың мен. Үйіңде, отбасына, туысқандарыңда жақындап кетті ұрсатын бірімен, қашықтап кетсе бірін-бірін сағынатын кім бар деймін. Айтады, әйелі дейді, қарындасы дейді, ағасы дейді, сон алып кел деп, сонда тұр деп. Осындай жағдайлар көп басымнан өтті. Сон алып келсе, анау айтады, сіз не мені мазақ қылып отырсыз? Ауру анау дейді мен, інім ауым дейді. Мен де ол, сендер ініңмен жақындап кетсеңдер, ұрсасыңдар, сыртқа шықсаңдар, іздейсіңдер ғой, иә дейді, сағынамыз бір-біріміз дейді. Енді шарсы сенде тұр ғой бұғып, сені қуат алып тұр ғой. Сен тазартса, інің тазарады десем, оған сенбейді. Осында жағдай көп болды, ана әйел арқылы екі жарты бір бүтін деген сол. Қазіргі біздің әйелдеріміз ішінің бәрі толған жылан. Жылан келіп па, енді мынау арақ неге ішеді? Мен өз басымнан өткен. Өйткені әр нәрсені адам өз басынан өту керек. Уәдеге берік еркектің бірімен едім. Биыл осы Астанада мен саған уәде беріп кетсем, ендігі жыл осы уақытта келем десем, мен міндетті түрде сол уақытта келетін едім да. Жұрт қорқып кететін, сонда сен Қызылордаға, Алматыға сен сол былтыр уәде бойынша келдің. Я осы уәде бойынша келдім деп. Осылай жүріп мен бірақ осы арамға деген кезде уәдем бұзып қоя беремін да. Айтам, енді қайтып татып алмаймын деймін да. Бір күні қарасам, білмеймін өзім қалай бастап кеткенімді білмеймін да. Бірақ енді жұрт сияқтымын, көшеде құлап жатып жүрмеймін ғой енді. Менікі ол бөлек, соның өзі мен үшін енді ол жұмысыма кедергі болады. Мен өзім ішім денсаулығыма соны ойлаймын, таяқ жеген боламын да. Бірақ сөйте-сөйте неге қоя алмаймын деген менде сұрақ тұрды да, соны таба алмадым. Сосын неге де үйде жүрсем әйеліме ұрса бастаймын бір шамалы. Бір ай үйде мен ешқашан да бір ай үйде өмір сүріп көрген жоқпын. Бір екі апта үйде боламын да, шырттан мен көбіне сапарда жүрдім да, жұмысым сондай болды. Москва қалмады, Литва қалмады, әйде шарладым да жүрдім да. Сөйтіп сыртта жүрсем, енді сыртта жүргенде сен арақша алмайсың ғой. Сыртта жүргенде арам қауызың, сыртта өзіңді өзің тұтынау, өйткені сен ақшамен жүресің, сен кішкентай аузынан есіп шыққан өзіңде сенің ана ақшаңды алу үшін ұстап алады, қамақ қою мүмкін. Осындай өзің ұсақтап жүресің да, сонан кейін үйге келсем бір таза жеңілдік білемін да. Үйге келем бір жеті, он күннен кейін қайттан бір кәдімгі қасқыр сияқты ұлый бастаймын. Сол деңгейге түсесің. Сол деңгейге түсем. Неге дейін сонан кейіннен барып осы ата жолынан келіп тазарғанның әйелімді тұрғызып айттым, мен ұрытқан сен екенсің дедім да. Сен шалбар кидің, шашыңды қидың, сенде тұрған ұл екен ғой мен. Мен соны неге мен білмегенім дедім. Сөгізді айттым, әттең дедім, мен сөгізде осыны білгенімде сені Қызылорданың 40 градус шілдесінде тон кигізетін едім дедім да. Қолымнан келетін еді да. Мінекей мен қанша еркекпін деп жүріп, мен әйелше өмір сүрдім дедім. Мен осыны енді осы жақсы өзім шыққан осыны кейін зерттедім. Шында қанша мына арақ ішкен келеді мынау. Сосын айтамын осыны әйелін алып кел деймін да. Осындай келді, мен үкіметте депутаттардың машинасына, министрдің машинасына айдадым дейді да, өзі не деген мына ішкі істердің деген аға дейді, мен арақты қоя алмаймын дейді. Арақты қоя алмасаң деді, онда әйеліңді алып кел деді. Неге деді, әйелім қандай қасы бар еді? Алып кел сосын айтамын деді, әйелін алып кел, әйелін отырғызып қоймайтын. Мінекей сен күйеуің бала арақты қоя алмайтын болса сенде тұр деді. Сен кіп кішкентай емес, сенің ішінде у бар мынау. Өйткені бақсылық қасиет деген еркектен әйелге ауысады, ұлдың жақсы болып нағаштан деген сол. Ана әйел арқылы, ана арқылы келеді да. Сенде сол канал, анау әкенің бір несі сенде тұр. Сондықтан сен енді мына күйеуіңе мына қолыңа білезікпен тағы дәретпен тамақ беретін болсаң, онда мен күйеуімді бастаймын. Уәде берді, екеуін тазарттым, кейіннен емін аяқтым кетіп қалды, бірақ ана қойып кетті шамасы. Осын сосын тағы бір жігіт келді. Жігіт келіп сосын айтып отыр, мен дейді бармаған жерім жоқ, арақты қоя алмадым деді. Сосын айттым, енді қалайды, әйелің бар ма дедім. Әйелім қазір, қызым 13 жасқа келді, әйелім сол бана бір жасында тастап кетіп қалған деді. Сонан бері арақ қоя алмаймын. Сосын онда сен тек шешең ғой, ой шешем кәдімгі кемпір деді, онда жақсы, енді жақсы болды дедім да, әйелің жоқ дедім. Анау ғой, несі жақсы деді, менің әйелім жоқ. Сен шешең қолынан ғана тамақ ішемін дедім. Ол сен арақ оп оңай қойып кетесің деді. Шынында анау келді де қуанып айтады, маған пәлен ақша бер деді, бердім бағанды, сіздің дейін қарасам дейді, мен керемет мынау жаңағы арақтың ішінің қолқын енді жаман жеркенетін болдым дейді. Қойды енді, сосын айтты, ол үшін сен шылымды да тастайсың деп. Исті не қылдың ба енді, онан кейін шылым ғой, шылымды да тастады. Бір күні енді келді, енді соңғы ғана келген кезде айтты, оны айтты, ана әйел туралы әңгіме болды да, енді сенден әйелің енді сені іздей бастайды дедім да, сен тазарың. Ой, мүмкін емес, мен былтыр бардым, әйелім енді келмеді жіберген деді да.
Сон бір күні келіп айтады, аға дейді, мен осында мына күзетте жұмыс істейтін, әйелмен телефонын тауып алып, менімен түнімен сөйлесті дейді да. Болды дедім енді. Ол бас ана алмасы ғой. Ана жыны ашықты ғой әйелдің ішінде жыланы. Енді дедім, енді сен тазардың, енді ана әйеліңді осы жерге әкеп тазартып алмасаң, кейін қиын болады, сынақ болады дедім. Бірақ соған ол тыңдаған жоқ. Кейіннен мен жоғалып кетті, мен сұрастырдым ол қаяққа кетті деп. Сөйтсем айтады, ой, бол анау астында машина мініп алған, әйелімен қосылған жақ тұрып жатыр дейді. Міне тұра берсін деп. Бірақ осының бәрін мен көре көзге қаншама жүздеген мен көріп отырмын ғой. Осы сұрақты мен енді былай астыртын қойдым жаңа әйелге. Осы дедім, осы сенде негізі осындай мына бермей жүргенің ол осындай қатын сенде негізі бір қасиет күшті ғой дедім да. Сол-ақ екен, былай деп иә дейді, мені қорғайтын дейді бір күш бар екенін зерттеп көзім жетіп келеді. Осыдан 2 жыл осылай ішіп келіп маған тиісіп қоймады. Мен ондай кезде қанша ашулансам тіс шығарып үндемей қоямын. Сөйлегеннен пайда жоқ, қол тиер тиісерге қара таппай тұрғанда деп үндемей қоямын. Сондай мас күндердің бірінде тиіскен соң кіші қызым дертіп сыртқа шығып кеткенім артынан шықты боқтық сөз айтып. 1,5 литрлік пиваның бөтелкесін артына лақтырып, құдай сақтап демеді. Біз көзіне көрінбей алыстау кеттік. Жаз кезі түн болатын. Көшеде жүрсек, үлкен қызым телефон шап, ана, үйге тез келіңші деп, дегбірі таусылып сөйле алмай, қайта-қайта қоңыраулатты. Үйге келсек, күйімді кіреберіске әкеп лақтырып тастаған. Екі қолын, екі аяғын жоғары керіп тастаған жерде қарнымен ғана жатыр. Ішкен пивасын түгел аузынан шығарған, аяқ қолы керулі, менің атымды атап шақырып, жерде қанатын кергенде жатыр. Мен жанына жақындамай біраз қыссын деп бармадым. Сол екен 1-2 минут ішінде қып қызыл болып болығып, тамағынан қысылып қызарып кетіп бара жатты. Мен жақын барып маңдайынан сипап едім, екі аяқ қолы сылқ етіп жерге тастай салды. Алдыңғы жылғы қыста да сол құтырып ішімдікке салынып, маған шүйіліп тисе берген күндердің бірінде тамақ ішіп отырған бөлмеден орнынан жұлып алып кетті. Бос тұрған бөлмеге кіріп тасыр түсір болып кетті. Айғайлап мені шақырды. Барсам екі пүктеп шойын батареяға басын ұрған, лақтырған, аяқтары сырылған, қан, аяғының сырылған бір түрлі түсініксіз. Бөлмедегі заттарға қарасам, ондай сырылатындай еш жат жоқ. Мен де бөлмеге кіргенде де мықты дес бермес тылсым күш басын батареяға кәдімгідей ұрды. Мен басына зақым келер деп басына ұстап едім, әлі күшіп жіберді. Бірақ ертесі басының еш жері ауырмады. Сондай күшпен шойын темір ұрса да еш жері ауырмағанына таң қалдым. Кейде ойлаймын, сол менің тылсым күш менің бір қорғауым сияқты. Маған күйім жөнсіз тиісе, ұрып соғып жөнге салып қоямы қалай дейді. Мына бұл неден болады? Бұның бәрі айналып келгенде мына әйелде тұрған бақсылық оның ішінде отыр. Ана күйеуі шамалы ана тазарылмайды. Қазір әйелі қанша дегенмен ол толық тазармаған. Ол ана атауын қасиеттерін меңгермеген. Мына аққулық дейді, ол дайын аққу, соны меңгермегеннен кейін ол іштегі жылан тұра береді. Ол жылан ақ жыланға айналады да. Кейде ғана қылатын болса сәл ғана ол мына әйел мысалы басқа жерден бір көршіден бір жерден тамақ шығып қояды. Ана жыланның асын беріп отырады да. Ол жыланның бірі ол бұған мазаламайды, өйткені бұны бақсылық құс бар, оған ол әсер ете алмайды. Ана күйі арқылы маған әсер етеді. Міне көрдің бе қалай болады? Осындай қазір екінің бірі осындай болып жатыр ғой. Қазір еркек әйелді әйел еркекті өлтіріп жатыр қазақта. Біз неге қырылып жатырмыз? Мынандай жағдай жақын осы мына біздің ордамыздағы бір аққуға 43-тегі бір туысқан қайтыс болып хабар келді. Жүрек тоқтап қалды. Мен бірден айттым. Ол туысқаның да ылғи қыз бет дедім. Иә деді. Бойжеткен бет дедім. Иә деді. Бойжет деді. Арақ ішпейтін бет дедім. Иә деді. Ал онда ол өлуге тиіс дедім да. Неге деді? Таң қалды. Неге өлуге тиіс деді? Мен бұның бәрін өткенім қазір қыз көп еркектерге үлкен қауіп артты. Осындай жағдай мен осыны оған айтып бердім. Мен бір нағашым бар еді, Ақтөбеден көшіп келген, жасы 50-ге жақындап қалған кезі 49-ым. Мен келінменек бір күні ылғи қарасам, ана үш қыз бар, құйрық деген керсендей тақыр-тұқыр кәдімгі малайдап барған көшеде алдынан шығады да. Сосын алдында келін шақырып алдым. Баланы ана інімді шақырдым, отырғызып қойдым інім. Сосын айттым, ана сен бірің бе, үш қызың бар дедім. Ана үш қызың бой жетті, қазір олар бойына күйеу байға тигенше олар тұрған қазір у жинаған. Шалбар кездің, шашын қидырдың, сен дұрыс неған жоқ. Ана құйрығы өсіп кетті қыздарыңның. Енді мынау ана балаға дедім, жас балаға. Ештеңе етпейді, мәшһүр жасамның айтқаны бар. Жас кезімде ішкендерім бәрі шарап еді, енді ішкенім у болатын болды деп. Көрдің бе? Мәшһүр соны айтқан, жас кезімде ішкен тамағым шарап еді, ендігім мен у болады деп. Тамақты абайламасаң болмайды деген ғой. Енді сен мына күйеуіңді өлтіресің дедім да.
Сондықтан сен ғана білезік тап, қолыңа өзің тазар, жалықпен жүріп күйеуің өзің ғана тамақ. Қолынан ғана шын мақұлаға деп кетті. Бір жарым жылдан кейін несі бауыр кетіп, жаңағы інім кетті. Сосын барған кезде мен келінге айттым. Айтқан жоқ па дедім, сен бір жарым бауыр кетеді деп айтқан жоқ па дедім. Сол бір жолдасым бір рет, төрт қызы бар еді. Ол да дейін жүрек тоқтап қалып бауыр кетті. Бауыр негіз бауырдан бастайды, өзі көкталақ кетеді. Сон жүрек тоқтап қалып, ана қан жетіспеген жүрек сонан тоқтайды ол. Бауырдың функциясы болғаннан кейін жұмысы, ана жүрек сонан тоқтайды. Сөйтіп ол да кетті. Осындай Қызылордада да осындай болды. Бір үш қыз бар, біреу эпилепсия мен мұғалім екен, оған не қылды. Ана екі қыз бар, ортасында бір ұл бар. Мен сонша қаншама айтқан кезде сол бір қыздың несі күйеуімнен ажырасып кетті. Мен айтқаны шалбар кигізбе дедім. Сол мына қазір министр, мына денсаулық министрінің жоғары қызмет істейді ана жігіт. Сол кезде тұрмын айттым, ана әйеліңе не кіргізді, не бұларда бақсылық қасиет бар, саған ой берді. Ақырында олар ажырасып тынды, кейіннен барды да біраз уақыттан кейін ортасында бір ұл қайтыс болып кетті. Сосын кейіннен бір сізден болды дегендей мені кінәлап жаңа бір мен айттым, сонда сендер өздерің мына өздерінің нелеріңе бола атау жолына осына теріс қарадыңдар да бір ұлды құрбандықтың ертең бәрі халық уақыт келеді, халық түсінеді, сол кезде өздерің шаштарың жүріп жылайтын боласыңдар. Мына оны өлтірген еркек тұқты құрбандық сендерсіңдер деп. Мына сендер мына бақсылық, мына қасиетті текті қыз деген өріс қой, осыдан кейін сен ана еркекке салмақ түседі деп. Енді менің бір қызым бар, әйтеуір құдайға шүкір сол ана үлкен қыз онда күйеуге бір құтылдым. Оны бірақ мен қолынан тамақ шүрген жоқым, бірақ енді қарап отырсаң енді ол қыз қуат, мысалы менің қуатым ол қазір органды істейді, жалаңбас жүреді, шашын қияды, шалбар киеді, міндетті ғой, форма киетін. Енді ол мені құрық қуат ұрлап жатыр, мен сеземін, бірақ енді алла тағаладан сұрап отырмын, менен енді мені құлата алмайды да, көрдің ба? Сондықтан мына қыз барларға қуат, сосын сен әңгімеден әңгіме айт, осы орда маңында жүргендерді әңгіме айт. Қазір әйелдер осындай сондай ішінде анау тұрған тіптен кобра жыланы бар, бірақ енді оны көбісі Айболаттың деген әйел кобра дедім, бірақ Айболат өлтіре алмайды деді. Неге деді сонда? Айболат өлтіре алмайтын, Айболаттың тегінде бақсылық бар. Ол дайын тұрған бақсы қазір сол енді сол бақсылықты меңгермесін соғысып жатыр, Айболатты өлтіре алмайды. Егер де Айболаттың орнында басқа бай болғанда баяғыда ажырасып кетеді, я өлтіріп тынады, я оны семіртеді, я мәңгіт қылады, әйтеуір бірдеңе болатын едім. Бірақ Айболат оған төсеп берді. Сол Айболаттың сынағы дедім, күлдім міне кеп. Сосын айттым тағы ана кімді, Асылбекті айттым, онда әйел сондай, онда өлтіре алмайды, ол да мықты жігіт дедім. Ал бірақ анау Нұрғисаның үйленбей жүрген бұл боста онда, өйткені оны қанадай жыланы бар әйел болса оны құлатып тастайды деп осындай әңгіме талқылау болды. Сосын тағы бір не, сосын мен ініме бір жағдай болды. Бір шешеміздің сол соңғы жылын беріп жатқанда мен ініме айттым, енді сен келін деген шалбар киеді, орамалын сен болмайды, біздің тұқымда бақсылық бар екен. Мен енді ата жолына келіп түсіндім, менің жаңағы менің әйелімді ең үлкен кобра болған ғой, кәдімгі бір жаңа ашуланса бір айға дейін сөйлеспей жүреді да, жылан ғой енді мына әйелдер де сондай, жынданып кете жаздайды сондай деді. Мен соған төтеп берген екенмін да, міне көрдің ба, солай алла тағала қосады ғой. Енді соны түсініп мен інім айттым, сөйтсем інім айтты, жұрт дейді мәйдәлеп айтады дейді, жүрегіңе кіріп кетеді дейді, сен дүңк дүңк нетіп не пайғамбарсың ба? Сол кезде айтқан, алдыңда бір жылдан кейін сенді батпақ тұр соған құлайтын, мен сонан сен аман қалсын дедім. Ана келінді сен өлтіресің дедім да, сен тұрған ажалсың дедім, өйткені біздің тұқымда бақсылыққа ана келін деген жіп жіңішке, қуат әлсіз, сен құртасың дедім да, осыны айттым. Осындай жағдай мен ағамды болды, ағам иманды болсын, жеңгеміз қайтыс болып кетті, көп көп ісінді бауыр кетті, жеңге бауырдан кетті. Оны сөйтсем ағамда тұр бақсылық қасиет. Сөйтіп оған қайта екінші әйелінен үшінші әйелін ажырасып кетті, айтып тұрсың оларды өлтіретін еді да. Оған екінші әйелге қосылған кезде менде көзінше бақырады отырып айттым, менің мына ағамда тұрған бір нәрсе бар дедім, сен мына орамалын тартып таза жүрмесең сені құртады дедім. Ақыры ажырасып тұрмын да, осындай болды. Ақырында ағамның өзі бауырдан кетті. Бұл не? Осы мына бақсылықтың осындай қасірет менің басымда бар нәрсе да. Осындай жағдай қазір халқың ара мен көбісін айта берсем ол бір күйіне шығаруға болады да. Осы қазақта қазір еркек мына бақсылығы бар шыдамдар әйелді өлтіріп жатыр. Мысалы енді сен әйеліңді қалайды, сен тазалықпенен сен әйеліңді ашқан, сен әйелің рак болып өмірден өтеді.
Өйткені сен тазарып неғыған сайын, сен арқылы ана бақсылық қуаттар аруақ көтерілген сайын қуат ене береді, ене береді. Әйеліңді қалай да орамал тартып немайтын болса, ол түбін. Сонан кейінгі қазір. Қазіргі тақуалыққа жақындау керек. Иә, тақуалыққа қазір кезде қазақ халқында мына еркектер, мына өзі кейбі мықты еркектер бар ғой, білімді, сондай өзін ұстау. Солар жас келген кезде оның ұрықтары қуаттанады. Иә, оны өліп тынады мәңгіт болып. Қазір көбісі енді қарасаң ғана жалаң бас жүріп қалай болса жүретін еркектер, олардың бәрі ұрықтары өлгендер, олар әтектер. Ана әйелдер қалай да оны көндірген. Сосын мына жас келген, мына қосын өзін меңгергендіктен ұрықтар қуаттанады да ол әйелдерге қауіпті. Өйткені әйелдер жас кезінен ол етегін жауып жүрген жаң күнә ана болады да сүйегіндегілерін бәрін ерте бастайды. Еркектің ұрығында әлфабетті гамасы соны Шәкәріміз атамыз айтқан атаның шауқатын көп қоймәні деп. Көрдің ба? Барлық әлемнің қуаты еркектің шауқатында тұрады да, бүкіл жердің қуаты. Сондықтан енді жойда бұл жерде құтқаратын қалай да ондай еркектер міндетті түрде тоқал бәйбіше алу керек. Маған бір сұрақ қойып та, біз балдарымызды қалай енді не қыламыз деп. Қазіргі балдарды мынандай өзің сүйгенмен ғашықтықпен қойткен оларда тазалық жоқ, оларда жын арқылы қосылады да. Бұл жерде қызды сен тәрбиелі қылып өсір, етегін жауып, сол кезде Құдай өзі қосады неге. Ұлды сен сондай тәрбиелі қылып өсір, шариғатын ата дәстүрін өсін, сол кезде оған келінді Құдай қосады. Осындай қазіргі мына жағдайлар көп. Енді мына айтқан мысал орыс халқын, қазір осындай біз қазақ халқын, орыс халқын қазір құтқарып атқан арақ құтқарып атты орыс халқын. Қалай? Өйткені орыс халқында бақсылық деген өте жоғарғы деңгейде. Орыс халқында. Ведьмалар не деп көп қой. Қоныс кезінде соны өртеген, орыс халқында өйткені ол қазақтың жиені ғой. Ана жиен бүгін қазақтың бұрынғы қуаттары орысқа өтіп жатыр да, олардың әйелдерінің бәрі маржа жалпайып, жамбастар жалпайып кетіп жатқан, олардың бәрі тұрған біреу жылан, біреу ит тұрған неғып сондай кеткен да. Енді бұндай жағдайда жаңағы сияқты ана жігіт өлмеу үшін оған арақ жүр да. Егер де ана жаңа әйелдің несін арақты қоятын болса, анау тазармай, ана күйеуі өліп қалады, өзіне өтіп кетеді, жүрек ұстап қалады. Көрдің ба? Сондықтан қазір орыстардың көп қана... Мен әлек священнигім, жүрегі ауыр. Иә, жүрегі ауыр, ол арақ ішпегесін де. Әйелді жалаң басы не жүреді ғой? Арақ ішпегесін ол ауырып жүр. Орыстар ана арақ ішкен орыстан жүр. Арақ ішкен орыстан, бірақ ол тән тоза береді, тан ол дозақтық бола береді. Міне, арақ арқылы бір жағынан оның пайды соны Құранда айтқан, арақтың сендерге пайдасы да зияны бар. Міне, ғұламалық. Орыстарға арақтың пайдасы ана өлмеу үшін керек болып тұр да. Ал енді оның зияны ол ана дозақтық болып, оның жанын жоғалтып жатыр. Қазақта қазір үлкендердің көбісі арақ ішеді. Қазақтағы мына нелің бәрі, олар не? Әйелдерінен бір жағынан олар солдың арақ ішіп жүргендері мына әйелдерін өлмеу үшін керек болып жатыр да. Әйелдерден оу мінекей. Егер де сен арақты қойып, сен арақ ішкен жоқ, сен осы ата жолына келмесең, әйелің сені өлтіріп тынады деді да. Сондықтан сені зақтатып, әруақ осыны жетелеп алып келді, қамшыны деп атқан ғой. Әйтпесе әйелің сені мәңгіт қылады, әтек қылады, я болмаса алаңсыз сенді адам қылмайды да міне. Қорытындысы бір сөз айтқым келіп тұр да. Яғни еркек адам арақ ішіп кетпеу үшін әйел адам тақуалыққа жақындау керек. Міне, ауру астан дау қарындастан деген. Бірінші бізге қазақ халқында қазір ақжаулықты болу керек. Ақжаулық ең бірінші, мінекей қазір егер де мысалы Назарбаев есін жиып, мысалы қазақтың дәстүріне өтіп мысалы мына жаулық бірінші орында. Егер де жаулық менен етек болатын болса, қазақта 50% ауру жоғалады. Еркектер ғана кәдімгі еркектік ғана ояна бастайды. Еркектің бел қуаты артады. Біздің ғана қазіргі қарап отырсаң, менің балдарымның өзіне қарап мен әлі кезге дейін балдарыма жүрегім ауырады. Себебі неге? Балдарымда менің мінезім жоқ қайта қайта. Себебі қазір мен әйеліме бірдеме айтам, ұрсам, үндемейді. Жауап бермейді, сен бетіңнен алмайды бір жақсы жері. Бірақ оны ешқашан да орындамайды. Шаршап қоясың, керінше өзің айтқанын орындайды. Орындатады да? Сол соны қарап отырсаң, балдарым да сондай. Яғни ділдің қатаюы деген сол. Балдарыма айтса, ол менің бетіме қарап сөз келтірмейді. Бірақ анауын сен орындамайды. Айтқан істемейді да. Сондықтан қазір балдардың бәрі, жастардың, қыздардың тілі әзір болып отқан неден болып отыр? Айналып келгенде ауру астан дау қарындастан біздің қазақтың денсаулық, ақ жаулық, онсаулық байлығының жоғалуы. Онсаулық байлығының нұры енді ғана ашылды. Ол Абылай хан атаның басынан, ол Қабанбай батаның басынан онсаулық басылды. Ендігі қазіргі жағдайда біз осы үш байлықсыз біз ешқашан да көгеріп көктеп қазақ елі ол қазақ болып қала алмаймыз. Бір, екіншіден адамның әр адамның өзі жеке жеке бағы болады.
Сон Абай атамыз айтқан, бақ деген үш шағы нәрседен тұрады деген да. Ол кірсіз ақыл, мінсіз сөз, адал еңбек деген. Осы үш нәрсе болмағаннан кейін сен шариғатыңда, тарихатыңда, сен ата жолыңда ештеме саған құтқарылмайды. Құдай да саған ештеме бермейді. Сондықтан біріншіден соң біз мына кірсіз ақыл, ақылымыздың кірден тазартуымыз қорытынды міне. Ақылды кірден қалай тазартамыз? Біздің тәніміз тазармай, ақыл кірден ешқашан тазармайды. Біздің тәніміз, өрісіміз қазақтың киімі болмай, өзіміздің мына ойы мен киімімізден біздің ақылымызда ол кір болмайды деген ақымақтық та. Тән мен ақыл ол егіз. Яғни біздің нәсілімізге жалған алып жатырмыз. Денсаулық деген сол мінекей. Екінші, біздің мынау мінсіз сөзіміз ол ешқашанда әйелдердің жаулық тартпа етікті болмай, дұрыс тамақ жемей, еркек жындылықтан арылмай, мінсіз сөйлеу мүмкін емес мінекей. Міне, бұл екінші байлық ақ жаулық мінекей. Үшінші біздің адал еңбек, адал еңбек ол иманмен ғана байланысты, он саулықпен. Он саулықсыз бізде иман, шірік иман болады. Мына масхабтың оқытып атқан, тарихаттың үйретіп атқанның бәрі бұның бәрі шірік иман. Ол он саулыққа жалғана алмайды. Ол тек білімнің ішіндегі керегіне соны. Онан адал еңбек, мысалы масхабшылардың бәрі адал еңбек істемейді. Адал еңбек істемегеннен кейін терроризм сонан шығып жатыр да. Телефон сатып жүреді, ғана сауда саттықпенен, ғана біз пайғамбарымыз сауда саттық жасаған деп қолын қимылдатпайды, жұбалдар жұмыс істемейді. Онан терроризм шықпағанда кім шығады енді? Міне, адал еңбек етпегеннен кейін балдарымыз ойлана алмайды. Мінекей осы үшеуінің әр отбасы, әрбір еркек, әр өзінің отбасына қарап, мен балдарымды немен асырап жүрмін мінекей. Балдарым мен не бітіріп жүр деп, қазір біз анау бизнес ашып алып, бір қанғы көп ақша тапқанға, қалайда біз әлемнің көп ақшамен асылын, осы қазақты құртып атқан. Біз адал еңбекке жерге еңкеюіміз керек, мал бағуымыз керек, біз өз тамағымыз, өзіміз табуымыз керек. Міне осыған қалаға емес, біз енді ауылға қарай бағытталғанымыз дұрыс та. Сонымен ғана біз аман қаламыз. Кімде кім өзінің тұқымын, өзінің аман қаламын дейтін болса, әуелі өзіне қарасын, осы үш нәрсені бірінші соған назар аударсын. Сонан кейінгі қазіргі осындай мен күйім алқаш болып кетті, мен осылардың бәрі айналып келген, жүз жерден сен намаз оқи бер, жүз жерден сен мынау күнеңді дұрыстай бер, оның бәрі ол тек қана дұрыс, ол жаманшылық емес қой. Бірақ сен ата бабадан келатқан қасиетті әйел адам меңгермесе, соны жарыққа шығармаса, ол сенің ішіңдегі жыланың ешқашанда өлмейді, ол ағармайды. Сол жылан сол алатта сол зиян келтіреді, өзің қызыңды құртасың, ұрпағыңды құртасың, байыңды құртасың. Осы кілт қазір біздің әйелдердің қолында. Мінекей қазіргі заманның генетикалық коды ол ақ жаулық пен етіліктілікте, ол мына сана қуатын өндіруде. Аман болайық ағайындар. Әмин.